Түркістан облысының Отырар ауданында 11 адам суға батып кетті, алтауы бала. Қайғылы жағдай кеше кешкісін Көксарай елді мекенінде болған. Сырдария өзеніне түскен 20 адам бір әулеттің тумалары. Олар суға шомылуға арналмаған жерге түскен. Оқиға орнында төтенше жағдайлар қызметі мен полиция департаменті жергілікті атқарушы органдардың 144 қызметкері жұмыс істеуде. 16 техника мен 6 жүзу құралы жұмылдырылды. Сондай-ақ 2 дронның көмегімен де іздестіріп жатыр. Кеше түнгі 11-ге дейін 8 адамның мәйіті судан шығарылды. 3 адам әлі табылмады. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінде жедел штаб құрылды. Қазақстан шахтасындағы өрт ошақтары әлі жанып жатыр. Мұны төтенше жағдайлар министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Өрттің таралуына жол бермеу шаралары жалғасып жатыр. Шахтадағы аварияны жою штаб басшылығы гипстен көпірлер салу арқылы апатты учаскені оқшаулау туралы шешім қабылдады. Көпірлер салу орындары анықталды, материалдар жеткізіліп жатыр. Еске салайық, ArcelorMittal Теміртауға тиесілі Қазақстан шахтасында өткен аптада өрт шығып 5 кенші қаза тапты. Тағы 11 жұмысшы ауруханада ем қабылдап жатыр. Қостанай облысындағы Бишағаш орман шаруашылығы аумағында өрт шықты. Төтенше жағдайлар министрлігінің дерегінше өрттің 3 ошағы тіркеліп отыр. Оқиға орнына қазавия құтқару және қорғаныс министрлігінің тікұшақтары жөнелтілген. Одан бөлек Ақмола, Ақтөбе облыстары және Астанадан қосымша мамандар мен бірнеше техника жіберілді. CMC корпорациясы Қазақстанда энергетикалық жобаларды жүзеге асыруға ниетті. Бұл туралы премьер-министр Алихан Смайылов пен Қытайлық кәсіпорынның вице-президенті Джао Джинсиан кездесуінде айтылды. Сонымен бірге тараптар энергетика саласындағы бірлескен жобаларды жүзеге асыру мәселелерін талқылады. Үкімет басшысы қолданыстағы электр станциялары жаңғыртылып жатқанын, әрі екі қалада жылу электр орталықтары салынатынын жеткізді. Сондай-ақ CMC-дің энергетикалық жобаларға қатысу арқылы инвестиция ауқымын кеңейту жөндегі ниетін құптаймыз деді. Өз кезегінде Джао Джинсиан бірлескен жобаларды әзірлеуге және арадағы ынтымақтастықты әрі қарай нығайтуға дайын екенін айтты. 2022 жылдың басынан бастап игерілмей жатқан заңсыз берілген 7,8 миллион гектар ауыл шаруашылығы жерлері мемлекетке қайтарылды. Бұл мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауын іске асыру аясында атқарылған жұмыстың бірі. Республика бойынша жерді пайдаланушыларға қатысты 5,5 миллион гектар алаңды қамтитын 2410 жоспардан тыс тексеру тіркелді. Тексеру нәтижелері бойынша 3,1 миллион гектар алаңда жер заңнамасын бұзушылықтарды жою туралы 1597 ұйғарым шығарылды. 240,9 мың гектар алаң бойынша 246 материал сот қарауында тиісті шаралар қабылданғаннан кейін жерді пайдаланушылар 2,7 миллион гектар алқаптағы өз жерлерін игеруге кірісті. Абай облысында туристік нысандарға апаратын жолдар жөнделе бастады. Шаңы шығып жататын жерлерге қатынас жеңілдеу үшін асфальт төселіп жатыр. Өңірдегі демалушылар ең көп келетін орынның бірі Қоңыр Әулие үңгірі. Биыл киелі мекенге баратын жолдың 50 шақырымға жуығы жаңартылмақ. Абай аудандағы Құнанбай қорымына дейінгі 21 шақырым жолда құрылыс қарқынында. Айта кетейік, биыл аймақтағы күре жолдарды жаңғыртуға 25 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Биылғы жылы мынау жол салынып жатқаннан кейін ба, тіпті биылғы жыл туристтар өте керемет көп. Қазір тоқтаусыз күндіз түні мынау Ресейден, кейбір шетелден, Германиядан келген туристтарды да көрдік біз. Сондықтан бұл енді халыққа өте бір жақсы, мынау турист кластерін дамытуға, оның ішінде мынау Абай еліне деген бір жақсылық жасалып жатыр. Астанаға былтыр ұшақпен 6 миллион турист ат басын бұрған, ал биыл жарты жылда 3,3 миллион саяхатшы табан тіреген. Уақыт өткен сайын көркейіп келе жатқан бас шаһарға алыс жақын шетелдерден келушілердің саны жыл сайын көбейіп келеді. Жаздың аяқталуына санаулы күндер қалса да елордаға келіп жатқан шетелдік азаматтар да аз емес екен. Астана маған қатты ұнады, әсіресе нұрлы жолы, бульвары. Бәйтерек те өте әдемі, қаланың сәулеті ғажап. Астанада біз бірінші рет болып тұрмыз. Екінші Дубай деуге болады. Балаларым екінші жыл қатарынан келіп тұр. Мұндағы ғимараттар әдемі салынған. Көңілімізден шықты.
Әскеуде қазақ киносының күндері өтті. Үш күнге жалғасқан шараясында үздік қазақ киносы көрермен назарына ұсынылды. Қазақстанда кейінгі 10 жылда түсірілген фильмдер таңдалды. Бұл халықаралық кинофестивальдерде жоғары бағаға ие болған туындылар дейді мамандар. Қазақ киносын тамашалауға келгендердің қарасы қалың. Қазақ фильм үздік деп киноларды ұсынды. Оның ішінде «Анаға апарар жол» өзің қатысқан картина, Ерболат ағаның Ермек Тұрсыновтың «Шал» картинасы ұсынылып отыр. Сондай ақ Ерлан Нұрмұхамбетовтың «Ореховое дерево», Ақат Сатаевтың «Тағыданың бала» картинасы ұсынылып жатыр. Алматы облысында дәулескер күйші Қожеке Назарұлының 200 жылдық мерейтойына арналған ғылыми конференция өтті. Өнерпаздың өмір мен шығармашылығы ұлт азаттығы жолындағы жанкештілігі баяндамаға арқау болды. Сонымен қатар тағдыры күйге айналған Қожеке атты 2 томдық кітап оқырманға жол тартты. Бірі күйші Қожеке Назарұлы туралы зерттеулер мен мақалаларға арналса, екінші кітапта сазгердің күйлері нотаға түсіріліп жинақталған. Қожеке Назарұлы 19-шы ғасырда патша билігіне қарсы шығып, елін аман алып қалу үшін Қытайға көш бастап барған. Алайда Қытай билігі күйшіні қамауға алып, азаптап өлтірген. Бүгінде сазгердің 100-ден аса күйі көпшілікке танымал. Бұл шындығында Қожеке Назарұлының күйшілік дәстүрінің қайта жаңғырған, заманауи бағытта қайта бір дамыған сәті деп есептеймін, дамуға бет алған сәті. Сондықтан болашақта бұл әлі де жалғаса да, әлі де сабақтаса да Қожекені бүткіл қазақ қана емес, бүткіл әлем білетін болады. Ұлттық ойын 9-құмалақтан елімізде бірінші рет мектеп оқушылары арасында рапид және блиц түрінен әлем чемпионаты өтеді. Спорттық әрі зияткерлік біріншілікке 20-дан астам елден 300-дей жасөспірім қатыспақ. Жарыс қыркүйектің 21 мен 24 аралығында Алматы қаласында өтеді. Қазірдің өзінде 8 елде іріктеу сайыстары аяқталған. Жалпы жүлде қоры 4 миллион теңге. Сондай ақ бір сәтте 3000 бала ашық аспан астында 9-құмалақ ойнайтын болады. Қазақтың ұлттық ойыны келесі жылы 5-ші көшпен лер ойынының бағдарламасына да енгізілмек. Осы бағыттағы жұмыстар жүйелі түрде жүрсе, әрине, біз де алдағы біріншіліктерде келесі жылы жаңағына Сәрсен бауырымыз айтқан көшпенділер ойынында 35-40 елдің өкілдері қатысады деп ойлаймыз. Ары қарай да осы деңгейде дами берсе, бұл да әлемдегі ең танымал зияткерлік ойынның біріне айналуы сөзсіз, оның әлеуеті бар. Әзірлетеріміз осы, жаңалықтарымызды Телеграм арнамыздан оқи аласыздар. Алда ауа райы болжамы. Армысыздар, студияда Жанерке Мұса, назарларыңызға 22-ші тамыз, сейсенбіге арналған ауа райы мәліметін ұсынам. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн құбылмалы, жаңбыр жауы ықтимал. Петропавлда күндіз +21, түнде 8. Қостанайда күн ашық, күндіз 22 градус, нөлден жоғары, түнде 10. Павлодарда күндіз 21 градус, түнде 17 градус. Көкшетауда күндіз 22 градус, жылы, түнде 11 градусты көрсетеді. Орталыққа тоқталсақ, Қарағандыда жаңбыр, күндіз +27, түнде 17. Жезқазғанда да жаңбыр жауы ықтимал, сынап бағанасы күндіз 33, түнде 17 градус, жылыны көрсетеді. Семейме Өскеменде күн бұлтты, жаңбыр жауы ықтимал, Өскеменде күндіз +25, түнде 14. Семейде күндіз 28 градус, түнде 17. Батыстың басым бөлігінде күн бұлтты, Оралда ғана күн ашық, күндіз 29 градус, нөлден жоғары, түнде 14. Атырауда күндіз 32 градус, ыстық, түнде 22. Ақтөбеде күн бұлтты, күндіз +28, түнде 17. Ақтөбеде күндіз 34, түнде 26 градус, жылыны көрсетеді. Оңтүстікке қарай ойсақ, Талдықорғанда күн бұлтты, күндіз 30 градусқа дейін көтеріледі, түнде 17. Қонаевта 31 градус, түнде 22. Қызылордада күн ашық, күндіз 37 градус, ыстық, түнде 22. Термометр бағаны Түркістанда күндіз +35, түнде 22. Таразда күндіз 31, түнде 19 градус, жылыны көрсетеді. Мегаполистерге келсек, Шымкентте күн ашық, күндіз 34, түнде 20. Алматыда жаңбыр жауы ықтимал, күндіз 28 градус, жылы, түнде 22 градус, нөлден жоғары. Астанада да жаңбыр жауы ықтимал, күндіз +22, түнде 17 градус, жылыны көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, күндей күлімдеген сәттеріңіз көп болсын.